тиктокер тарихшы Мәншігім мен әлиям жаудың бетін қайтарған ләзатым мен сабирам гүлім жай жайқалған фаризам мен марвуған елдің сөзін айталған, қазақтың қызы ешкімнен кем түспейтін майталман бұл сипаттамалар әрбір қазақ қызына тән десек болады Я, сәлем сәлем бүгін достар бүгін сіздерге соғыста ерлік көрсеткен біздің қазақ қыздары әлия молдағұлова мен мәншүк маметова туралы айтып беретін боламын өте тың ақпараттар кеттік пулеметші мәншүк маметова шын есімі мәнсия кеңес одағының батыр атағын алған алғашқы қазақ қызы 1922 жылы батыс қазақстан облысының жиекқұм ауылында дүниеге келген екен ұлы отан соғысы кезінде калинин майданына жүзінші жеке атқыштар бригадасының пулеметшісі болып барады 1943 жылы қазан айында Невел қаласында азат ету үшін болған ә, кескілескен шайқастардың басынан ауыр ә, жарақат алып қалады аға сержант маметова соңғы күшін жинап ә, пулеметімен оқ жаудырып фашистерді кері шегінуге бірнеше рет мәжбүр етті біздің ә, бөлімшелерімізді алға жылжуға жағдай жасады деп жазылған екен марапаттау парағында жарақатына қарамастан ол жетпістен астам жау әскерін жойып ерлікпен қаза табады қыз небәрі жиырма жаста еді невелде жерленген әлия молдағұловаға келетін болсақ әлия молдағұлова деп көрсетіліп жүрген қысқа шашты қара торы сұлудың суретін музейлерде пошта маркаларында және тіпті мәңгілік даңқы шеруінде кездестіруге болады алайда бұл фотода кеңес одағының батыры емес қырғызстандық актриса айтұрған темірова бейнеленген деген пікір бар ол дәл осыдан 35 жыл бұрын ә, мергендер фильмінде ержүрек қазақ қызының рөлін шебер ойнаған болатын шынымды айтсам әлия молдағұлова екеуміз бір бірімізге қатты ұқсаймыз сондықтан суреттегі мен бе әлде молдағұлова ма жүз пайыз деп басып айта алмаймын дегенмен оның сирек кездесетін фотосуреттерін көрсеткен кезде қатты таңғалғаным есімде әскери кейіммен қашан сөрке түсіп едім деп ойланып қалдым жыл, ө, көптеген жыл өтті сондықтан бізді ел әлі айралмай келеді деген екен актриса марқұм режиссер болатбек Жамшиев көзі тірісінде түсірілімді бастамас бұрын батыр қабірін көрген ә, новосильники ауылының тұрғынымен кездескенін айтқан болатын ол әйелге бірнеше фотосуретті тізіп көрсеткен екен Сөгізде кезде молдағұлова Молдағылова, көбірек ұқсайтын суретті таңдауын өтінген ауыл тұрғыны айтұрған темірованы көрсеткен екен Алия Молдағылуаның көптеген түпнұсқа фотосуреті бізге жетпеген сирек кездесетін архивтік мәліметтерді ақтөбе қаласындағы облыстық мемориалды музейнен табуға болады молдағұлова қаза болғаннан кейін 1944 жылы кеңес одағының батыр атағына ие болды ұрыста ол жаудың 70, 70 сегіз мен офицерін жойды қыз 1944 жылы 14 қаңтарда псков облысының казачиха ауылына шабуыл кезінде қаза табады қазақтың батыр қыздары туралы ерекше әрі тың ақпараттар осындай жеңіс құтты болсын ағайын бұл біздің тарих ал болашаққа қадам басу үшін тарихты ешқашан ұмытпау керек бізге міндетті түрде лайк қойыңыздар біздің қазақтың батыр қыздарын батыр қыздарына деген өздеріңіздің шын жүректен шыққан ықылас сөздеріңізді комментарий бөліміне пытырлатп тұрып жазып тастаңыздар біз келесіде тағы видео шығара береміз